Қазақстан 2029 жылға дейін шетелден кемінде 150 миллиард доллар инвестиция тартуға мүдделі. Үкімет алдында тұрған межелі міндет экономика көлемін 2 есеге арттыру. Президенттің жолдаудағы пәрменінен соң бүгінде сырттан қаржы тарту қарқыны үдеді. Сан саладағы өсімдерді әріптесім Кәмшат Мұхамеджан бағамдап көрді. Биыл жыл соңына дейін жалпы ішкі өнімнің өсімі 5%-ға жетеді деп болжанып отыр. Бірінші жарты жылдықта шетелден тартылған инвестиция көлемі 13,3 миллиард долларға жетті. Жылдық инфляция 2 есеге төмендеген. Қазынаға түскен табыстың басым бөлігі бизнеске тиесілі. Ұлттық экономика министрлігінің мәліметінше, шағын және кәсіпкерліктің үлесі 36,4%-ға жетіпті. Өндірілген өнім көлемі 28 триллион теңгеден асқан. Жыл басынан бері бізде алдымызда мақсат қойылған 26 жылға дейін 150 миллиард ақш долларына жуық сумаға инвестиция тарту. Сол бойынша қазір жұмыстар атқарылып жатыр. Одан бөлек, мынау соңғы геосаяси жағдайға байланысты жаңағы елімізге басқа шетелдік компанияларды орналастыру бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Бүгінгі күні Сыртқы істер министрлігімен басқа мүдделі мемлекеттік органдармен елімізге шетелдік компаниялардың орналасуын іске асырып жатыр. Қазақстанның транзиттік әлеуеті мұнайдан кейінгі мол табыс көзі. Президент бұл саланың да іркіліссіз дамуына басымдық берді. Алдағы 6 жылда елдегі транзиттік тасымал көлемін 5 есеге ұлғайту міндеті тұр. Ауқымды межеге жету үшін Транскаспий дәлізінің мүмкіндігі мол. Орталық Азия және Қытай мен Еуропа нарығын жалғайтын бағыт Қазақстан үшін де негізгі кіріс көзі. 2025 жылға қарай халықаралық дәліз арқылы тасымалданатын жүк көлемі 10 миллион тоннаға дейін артады. Қазақстанның транзиттік әлеуеті өте жоғары. Өйткені батыс пен шығыстың арасындағы бұрынғы келе жатқан жібек жолдың аумағында тұр. Сонымен бірге әртүрлі геосаяси жағдайлар өте күрделі болып жатыр. Сондықтан батыс пен шығыстың арасындағы транспорт коридорының мәселесі өте маңызды болады. Бізге қазір Каспий арқылы, Иран арқылы, басқа да транспорттық дәліздерді жасау керек болашаққа. Бүгінде Қытай-Европа бағытындағы транзиттік жүктерді Қазақстан арқылы тасымалдау әлеуеті зор. Алыс-беріс, барыс-келісті байланыстырып отырған біздің ел сенімді серіктес. Өткен 10 айда Қазақстан арқылы 5,5 миллион тонна жүк тасымалданған, көрсеткіш 2022 жылға қарағанда 22%-ға артық. Экономикадағы тұрақты өсім салық саясатында оң динамика қалыптастырады. Мемлекет басшысының соңғы жолдауында айтып отқандай, арнайы экономикалық аймақтар бойынша инвестиция мәселесін көтеру үшін осыған арнайы дифференциялық көз тетігін енгізу. Мысалы, бір айлық есептік көрсеткіштің бүгінгі таңда 2023 жыл белгілен мерзім шамасында неғұрлым сіз жобаға қаржы көлемін көбейтесіз, сол ғұрлым сіздің мемлекет тарапының салық саласына алатын жеңілдіктер ұзақ болады. Биылғы меже жыл соңына дейін негізгі капиталға ең кемі 18,5 триллион теңге инвестиция тарту. Қазынаға түсетін табыстың дені өндіріс пен кәсіпкерлік саласында күтіліп отыр. Жалпы орталық Азиядағы шетелдік инвестициялардың 70%-ы Қазақстанға тиесілі. Үкімет алдындағы тағы бір міндет 2029 жылға қарай экономика көлемін 450 миллиард долларға жеткізу. Камшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Алматы телеарнасы, Астана.